Шығыс Қазақстан облысы үш тілде білім беруді тәжірибе ретінде қолға алған еліміздегі алғашқы өңір. Облыста жаңа жүйе бойынша 3000-ға жуық мұғалім қайта оқытылған. Қазір оның нәтижесін оқушылар түрлі олимпиадалардағы жетістіктерімен дәлелдеп жүр. Мәселен, Өскемен қаласының маңындағы дарын демалыс орталығында өткен облыстық байқауда оқушылар сапалы білім алғанын айқындай түсті. Шығыс қазақстандық оқушылар үшін үш тілді білу қалыпты жағдайға айналған. Олар қазақ, ағылшын және орыс тілдерін жетік біледі. Үш тілде эссе жазып, викториналық сұрақ жауаптарға қатысады. Қазіргі заманда барлық білімнің, барлық ғылымның барлығы ағылшын тілінде, көбінесе ағылшын тілінде жазылады екен. Сондықтан біз өзіміздің индустриялық алдыға өршуімізге және де экономикамыздың дамуына, яғни глобалды, яғни барлық басқа шетелдермен конкурентті спасомын, яғни таласқа сай бола алатындай дәрежеге жету үшін осы үш тілділікті біз дамытып отырмыз. Айым Наурызбаева байқауға қатысу үшін Семейден келген. Ол байқаудың барлық кезеңдерінде бағын сынап, интеллектуалдық және шығармашылық білімін көрсетті. Мұнда жеткіншектер тілді кез келген салада қолдануға үйретіледі. Ұлт жоспары 100 қадамдың негізінде, яғни 79-шы қадамында президентіміз үш тілділік ол ең маңызды нәрсе. Қазіргі таңда, яғни глобализация қажет нәрселердің бірі үш тілді біз міндетті түрде оқуымыз керек деп айтқан болатын. Сондықтан да біз өсіп келе жатқан ұрпақ, өскелең ұрпақ үш тілділіктің тұғырын бірдей ұстауымыз қажет деп ойлаймын. Байқау ұйымдастырушылары барлық тапсырмаларды үш тілде дайындаған, олардың әрқайсы әр түрлі сала бойынша. И везде у нас переплетается, даже если по-английски. Тапсырмалар әртүрлі қазақтың салт-дәстүрлерін ағылшын тілінде айтамыз. Тіпті Қазақстанның аумағы географиялық орналасуы, Қазақстанның белгілі азаматтар жайында да тақырыптар болды. Мұның барлық үлкен дайындықты талап етеді. Оқушылар жақсы дайындықпен келген. Сондай-ақ мектеп оқушылары әртүрлі тілде ән айтып, психологиялық тренингтер мен спорттық шараларға қатысты. Дариға Ташенова, Руслан Бақытбекұлы, Әнел Есенберлина, Аслан Төлепов. Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан.